естеріңізде болса өткен айда тоқаев қытайға барғанда осы елмен сауда көлемін еселеп 2030-шылға жылға қарай 40 миллиард долларға жеткіземіз деген қазір біз шығыстағы көршімізге бидай экспорттап жатырмыз енді ет жеткізу жолға қойылады қытайлар біздің ел арқылы кавказға теміржолмен молырақ жүк жеткізуді көздейді шығыстағы көршіміздің маңызды жаңалықтары келесі топтамада екі халықаралық ұйым қытайдың экономикалық өсіміне қатысты жағымды болжам жариялады олар экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы сонымен қатар дүниежүзілік банк қытай экономикасының өсіміне қатысты оптимистік болжам жасаған сарапшылар көрсеткіш бес бүтін оннан алты пайыз көлемінде болады деп шамалаған бұл осыған дейін жасалған болжамнан бір шама жоғары шанхайда екі күнді клуция цэй екі форумы басталды жыл сайын онда қаржы секторында қызмет ететін лауазымды тұлғалар мен белді сарапшылар жиналады биыл талқыланған тақырып жаһандық қаржылық ашықтық және ынтымақтастық экономиканы қалпына келтірудің жаңа драйверлері күллі әлем қандай да бір жоспар жасау үшін сенімді бола алатындай тірек таппай қиналып отырғанда экономиканы дамытып қаржыны қадағалауды қалай тиімді жүзеге асыруға болады тұрақтылықты қамтамасыз етудің жолы қандай шанхай мұнарасында өткен жиынға қатысушылар осы сауалдардың жауабын табуға тырысты қытайдың жаңадан құрылған мемлекеттік қаржылық реттеу басқармасының басшысы ли Юнсе қаржылық тәуекелдердің алдын алу аса маңызды екенін атап өтті біз қаржылық тәуекелдерді ерте анықтап ескерту жасау өте маңызды деп санаймыз сондай ақ қаржы саласын реттеу үшін цифрлық және интеллектуалды технологияларды белсенді түрде енгізетін боламыз қытайдың бағалы қағаздарды реттеу комиссиясының өкілі қор биржасында тіркелген компаниялардың қызметіндегі ашықтық пен инвесторлардың құқықтарын қорғаудың маңыздылығы туралы айтты капитал нарығы макроэкономикаға өте сезімтал оған факторлардың күрделі жиынтығы әсер етеді соның ішінде жалпы экономикалық жағдай жүргізіліп жатқан саясат капиталдың қозғалысы нарыққа қатысушылардың көңіл күйі бәрі бар біздің комиссия нарықты құрметтейді инвесторлардың құқықтарын қорғау үшін нарықтық принциптерді ұстанады қаржылық қадағалау мен қорғауды күшейту шараларының бірі ретінде олар Шанхайда жаһандық қайта сақтандыру орталығына айналдыруды көздеп отыр бұл бір сақтандырушының келісім шарт бойынша тәуекелдерді немесе тәуекелдердің бір бөлігін басқа сақтандырушыға беру тәжірибесі сарапшылар мұндай механизмнің жақсы жұмыс істеуі қаржылық тәуекелдерді азайтуға көмектесетініне сенімді Монголия және ресеймен байланысты нығайтып экономикалық дәліс салу керек ішкі Монголияға төрт күндік сапармен барған си цзиньпин осындай тапсырма беріп автономиялық аудан билігін күшейтуге шақырды бұған дейін ол қуаңшылыққа қарсы күрес және орман белдеулерін салу жұмыстарымен танысса енді индустриалды паркты аралап көрді 2009 жылы екі шаршы шақырым аумаққа салынған бұл нысан 12000 мың адамның жұмыс орнын айналды өткен жылы мұнда жеті миллиард доллардың өнімі өндірілген негізінен өткізгіштер мен фотоэлектрлік материалдар жасалады осының негізінде аймақ экономикасын дамытып жасыл энергетикаға көшу жоспарланған өткен жылдың қорытындысы бойынша ішкі моңғолия күн және жел энергиясын өндіру бойынша көш бастап тұр жергілікті биліктің есебі бойынша 2030 жылға қарай жаңа қуат көздерін пайдалану көрсеткіші қазбалы отындікін айналып өтуі керек сонымен қатар бір белдеу бір жол сауда және инфрақұрылымдық бастамасы аясында қытай моңғолия ресей экономикалы дәлізін салуға баса назар аударылып отыр әлемдегі ең үлкен гибридті теңіз жел турбинасы сынақтан өткізіліп жатыр оны орналастырған жер оңтүстік қытай теңізінің жағалауындағы гуандун провинциясының шаньтоу қаласы ол екі жылдан соң пайдалануға берілгеннен кейін ондаған мың үйді электр қуатымен қамтамасыз ете алады деп күтілуде Шанто электрмен жабдықтау бюросы сынақ кезінде электр қуатымен қамтамасыз етуге жауапты турбина жылына шамамен 40 миллион киловатт сағат электр энергиясын өндіріп 20 мың үйдің электр энергиясына деген жылдық қажеттілігін өтейді деп болжам жасап отырмыз шаньтоудағы турбинаның диаметрі және қуатымен теңесетін дүние әзірге жоқ сарапшылардың айтуынша үлкен жел диірмендерін салу қазіргі әлемдік тренд бұл құрылымдарды тасымалдау мен монтаждау тиімділігін арттырады су асты кабельдерін және басқа да материалдарды бұрынғыдай көп пайдаланбаймыз нәтижесінде біраз шығынды азайтады бұл сонымен қатар көбірек орынды үнемдейді қалыптасқан дәстүр бойынша жел қондырғылары теңізде сынақтан өткізіледі бұл қымбат және қауіпті процесс бірақ қазір бұл әлемде мұндай құрылымдарды құрлықта сынақтан өткізе бастады бұл тәсіл белгілі бір критерийлері бар сынақ алаңын қажет етеді еңкерегі екпіні күшті тұрақты желдер шаньто қаласының хаодзен ауданында желдің жылдамдығы секундына 6 метрден асады жел энергиясы қытайдың стратегиялық дамуына ресми түрде енгізілген салалардың бірі оны жетілдіру арқылы 2060 мың жылға қарай экологияға зиянды қолданыстағы қуат көздерін пайдалануды шектеу көзделген қытайда бес джи байланысының ресми түрде іске қосылғанына тура төрт жыл болды 2019 мың жылы индустрия және ақпарат министрлігі бесінші буын желілерін пайдалануға коммерциялық лицензия берді бүгінде экономиканың алпыс пайызы соның қызығын көріп отыр қытай әлемдегі ең үлкен бес джи ұялы байланыс желісін құрды бүгінде барлығы екі миллион жеті жүз отыз мыңнан астам бес джи базалық станциялар орнатылған бес джи байланысы қытайдың барлық қала аудандары мен өздік орталықтарын қамтиды анушылардың саны 634 миллион қажетті бұл технология тау кен өнеркәсібінде логистика мен электрэнергетикасында кеңінен қолданылады кәсіпорындардың цифрлық трансформациясына ықпал етеді бес дж желілерін құруға және таратуға шамамен 600 миллиард юань инвестицияланды қазіргі уақытта бұл технология 3 триллион 800 миллиард юань өндіріс көлемін қамтамасыз етеді ал жанама түрде алынған экономикалық нәтиже шамамен тоғыз жарым триллион юань хайнянь жеміс экспортын арттыруда тропикалық аралда эквадордан шыққан экзотикалық жемістер өсет. соңғы жылдары оған сұран өскен өнімді жинап алғаннан кейін жергілікті халық оны бірден көремне қарай тап жуат, буып түйіп тапсырыс бергендерге ұшақпен жөнелтет. бүгін біз 180 себет жинадық олардың әрқайсысының салмағы шамамен 18 келі біз оларды ірі қалаларға бейжіңге шанхайға және тағы басқа елді мекендерге жеткіземіз. Әр гектардан жылына 26 тоннаға жуық жеміс аламыз. Салмағы 150-200 грамм болатындары келісін 10-15 юанға сатады. Хайнанда жыл сайын 5 миллион тоннадан астам жеміс жиналады оның ішінде еш жерде жоқ жаңа сорттарда бар олар қытайдың өзінде ғана емес халықаралық нарықта соның ішінде жапония оңтүстік корея ресей таяу шығыс және еуропалық одақ елдерінде де үлкен сұранысқа ие биылғы жылдың басынан бері біз манго экспортының көлемін 40%-ға арттырдық канада мен өнім жеткізуге кірістік жылына 35 бес тоннадайын шетелге жіберіп 2 миллион юань шамасында кіріс аламыз санья қаласының ауыл шаруашылығы және ауылдыға аумақтарды дамыту бюросының мәліметінше жыл басынан бері шетелге соның ішінде америка құрама штаттары канада және еуропа елдеріне 650 тоннадан астам тропикалық жеміс экспортталған шиньчжэнь қаласында 19 тоғызыншы халықаралық мәдени өнеркәсіп жәрмеңкесі ашылды биыл онда әлемнің елу елі мен аймағынан барлығы үш мыңнан астам қатысушы өз жұмыстары мен жобаларын ұсынған негізгі аланың алты залы цифрлық мәдениетке сән дизайныне сәндік қолданбалы өнерге және ойын сауыққа арналған алғаш рет озық технология мен дәстүрлі қытай мәдениетінің үйлесімін көрсету үшін цифрлық қытай тақырыптық көрмесі ұйымдастырылды сарапшылар негізгі салалық тақырыптарды талқылайды олар жасанда интеллекттің рөлі жұмысты монетизациялау шығармашылық өндіріс мәдени өнеркәсіп жәрмеңкесі 2004 жылы басталып жыл сайын қытайдың мәдени индустриясының сапалы дамуына серпін беретін жүз мыңға жоқ экспонат пен төрт мыңнан астам өнеркәсіптік инвестициялық және қаржылық жобаларды жинайды мен ежелгі артефактыларға цифрлық технологияны қолданатын компания өкілімін біз мұнда осы саладағы жаңалықтармен танысу үшін келдік хэ хуа есімді кішкентай панда өзінің блогының арқасында бүкіл қытайға танымал болды ол оңтүстік батыстағы сычуан провинциясының астанасы ченду қаласындағы паркте туған пандаларды зерттеу және өсіру орталығы қызметкерлері оның ерекше әрекеттерін видеоға түсіру нәтижесінде жануарды интернет жылдызын айналдырды жас панда ағашқа өрмелей алмайды қимыл қозғалысы ерекше қонжық, сүйкімді қылығымен миллиондаған адамдардың жүрегін жаулап көп қаралым жинаған оның тағы бір ерекшелігі терісінің түсі мен хэ хуаны көргеніме өте қуаныштымын бұрын мен оның тәтті қылықтарын тек интернеттен тамашалайтынмын ол бетпе бет көргенде өте әдемі және көңілді екен панданың танымал болуы чинду қаласына саяхаттаушылардың легін арттырды хэ ә, хуамен кездесу үшін адамдар екі сағаттық кезекте тұруға дайын Өтпейіне, ға, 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 ол біздегі ең кішкентай панда басқалармен салыстырғанда әлжуаз кәдімгі көмекке мұқтаж адам сияқты көбірек көңіл бөлуді және қамқорлықты қажет етеді мінезі жұмсақ болғандықтан көпшілік оны бірден ұнатады қорықтағы қонжықтардың ойыны сүйкімді әрекеттері ешкімді бей жай қалдырмайды бұл жануарлармен қарым қатынас көңіл күйді жақсартады және стрессті жеңуге көмектеседі дейді оларды бағып отырғандар мен ақШтан нью йорктен келдім пандаларды өз көзіммен көрсем деп армандайтынмын дегеніме жеттім бірінші рет оларды жақын қашықтықтан көру мүмкіндігіне ие болдым сичуандағы пандаларды зерттеу және өсіру орталығы арнайы мұражай ашқан онда жануардың популяциясы туралы көп ақпарат алып таным көкжиегін кеңейтуге болады